Атырауда жасыл энергетика технологиясы мен сомасы 140 миллиард теңге болатын 5 жоба жүзеге аспақ. Келер жылы мұнайлы өңірде тұрмыстық қатты қалдықтарды өңдеу зауыты мен күн энергиясынан қуат өндіретін технопарктың құрылысы қолға алынады. Күні бүгін Атырау қаласы бойынша 100 шақырымдық қуат үнемдегіш жарық жүйесін тарту басталды. Жарық желісі облыс орталығын ғана емес, жақын ауылдарды да қамтиды. Бұл жобалардың барлығы мемлекеттік жекеменшік әріптестігі аясында қолға алынған. Қазіргі таңда 19 көшеге жарық желілері жүргізілуде. Бұған қоса Атырау қаласы бойынша 29 нысанда инженерлік инфрақұрылымдар құрылысы жүргізілуде. Соның ішінде 221 көшеге осы түнгі жарықтандыру желілері құрылыс аясында жүргізілетін болады.